Халық үшін баспана ғана емес, жол сапасы да маңызды. Ойдым-ойдым жолдардың мәселесі бір жола шешілмесе де, салада қолға алынған шаруа ауқымды. Алдағы қарашада нұрлы жол бағдарламасы аясында салынып жатқан орталық шығыс автобанының Ақмола облысына тиесілі бөлігі қолданысқа беріледі. Сөйтіп 4-5 жылдан бері жол азабын тартқан жұрт елордаға тақтайдай тегіс трассамен жететін болады. Жол басындағы қызу еңбекті әріптесім Талғатбек Әбдіғожаев көріп қайтты. Астана, Павлодар, Өскемен арасын жалғайтын күре жолдың жалпы ұзындығы 905 шақырым. Жобаны жүзеге асырудың әлқиссасы 2010 жылы басталып, бүгінге дейін созылып келеді. Мамандар келер жылы орталық шығыс жобасының құрылысын толық аяқтап, халық игілігіне береміз деп отыр. Қазірдің өзінде жалпы ұзындығы 404 шақырым жол пайдалануға берілген. Қалған 501 шақырымда құрылыс жұмыстары жалғасып жатыр. Полностью завершение всех работ в 2019 жылы толықтай аяқталып пайдалануға беріледі. Ал биыл барлық аумақта жолдың негізі салынып, жолаушылардың жаңа трассамен қатынауына мүмкіндік беріледі. Әзірге кей жерлерде бір жолақпен жүруге тура келеді. Жолды көтеру, нығыздау сынды негізгі қиын жұмыстар биыл аяқталады. Келер жылға қалған құрылыс жұмыстары мен жол белгілерін орнату, қоршау сынды шаруалар қалады. Жолдың бойында қызмет көрсету бекеттері де қарастырылған. Қазір олардың үшеуінің құрылысы аяқталып, пайдалануға берілуге дайын. Мұнда қыстың күні аяз кезінде көлігі қатып қалған кісілер келіп, ана гаражда көлігін жылытып алуға, немесе көлігі сынған жағдайда мына гаражда жөндетуге мүмкіндігі бар. Ал жүргізушілер мына нысанда тынығып демала алады. Мұнда 17 бөлме 34 кісіге арналған, ал төтенше жағдай кезінде 200 кісіге дейін келіп тыныға алады. Жолда қалған кісілерге қызмет тегін көрсетіледі. Енді Ақмола облысының аумағына тоқталайық. Қараша айында орталық шығыс дәлізінің осы өңірге тиесілі бөлігі толық аяқталады. Жалпы ұзындығы 189 шақырым. Бүгінге дейін 130 шақырымы пайдалануға берілді. Енді қалған 50 шақырым жерде жұмыс қызып жатыр. Жобаны жүзеге асыру үшін 57 бірлік техника мен 380 адам жұмыс істеп жатыр. Сондай-ақ екі бетон зауыты, бір қоспа дайындайтын техника, бір асфальт бетон зауыт жұмылды. Қажетті құрылыс материалдарын жеткізуде ешқандай кедергі жоқ. Жол тәулігіне 10,000 автокөлікті өткізуге қауқарлы. Күре жол техникалық жағынан бірінші және екінші санатты талапқа сай. Басым бөлігі бетоннан төселген. Ал көлік жиі қатынайтын тұстарға асфальт жабында қолданылыпты. Қазір біз Бозшакөл елді мекенінің кіреберісіндегі тас жолдың үстінде тұрмыз. Оның жалпы енінің көлемі 20 метрге жуық. Ал құрылысы бірнеше қабаттан тұрады. Оларды кезең-кезеңімен түсіндіріп өтейін. Әуелі жол төселетін аумақ белгіленіп, жердің беткі қабаты сүріліп тегістелген. Кейін жол бойын биіктету үшін 1 метр топырақ төселіп нығыздалады. 25 сантиметрге күл, цемент және басқа да арнайы қоспалар төселеді. 18 сантиметр қиыршық тас пен құм қоспасы тасталып тапталады. 12 сантиметрге құм, тас және битум қоспасы төселеді. Сосын 10 сантиметр қалыңдықта ірі қиыршық тасты асфальт төселеді. Ең соңында 5 сантиметр қалыңдықта қиыршық тас пен мастикалық асфальт бетон жабылады. Осылайша тақтайдай тегіс жол пайда болады. Нұрлы жол бағдарламасы бойынша қолға алынған орталық шығыс жобасының жалпы құны 391 миллиард теңге. Ол толықтай пайдалануға берілгеннен кейін ақылы жүйеге қосуда жоспарда бар. Талғатбек Әбдіғожаев, Арман Ақшабаев, хабар 24. Шымкентте келер жылы 350 көше жөнделеді.